Қазалы ауданында ерікті жастар арасында шеборудан сайыс ұйымдастырды. Қуаңшылыққа байланысты қолға алынған игі бастамаға білегінде күші бар қолынан іскелетін 40 жас жігіт қатысып, 2 сағатта 1,5 бау пішен құлатты. Орылған шөп аз қамтамасыз етілген отбасыларға тегін таратылып берілмек. Дарияда су жоқ, қыста қар жауған жоқ, ал көктемде жауын-шашын тағы болмады. Салдарынан жерге шөп шықпай кейбір жайылымдық жерлер айтақырға айналды. Бұл қуаңшылық ата кәсіп мал шаруашылығымен айналысып отырған шаруаларға ауыр соққы болды деген рас. Алдын ала болжам бойынша аудандағы төрт түлікті қыстан аман алып шығу үшін 142 мың тоннадан астам шөп қажет екен. Ал енді осы тығырықтан шығу үшін қазалда қандай қарекет жасалуда? Бұл туралы аудан әкімінен сұрап білсек. Қазалы қаласы мен Әйтеке би кентінде шабындық жерлері жоқтың қасы. Осыған орай біз 6 елді мекенді қуаңшылық елді мекендеріне алып отырмыз. Ауданның ерік топтары аудандағы күріш шаруашылықтарындағы атыздарды, күріш шаруашылықтарындағы каналдардың бойындағы шыққан пішендерді ору жұмыстары басталып кетті. Қазір бір аптаға жуық жұмыс жасалып жатыр. Бұдан бөлек шаруашылықтарда өзінің жұмыскерлеріне, үлескерлеріне өздерінің мүмкіндіктерімен қазір шөптерін түсіріп беріп жатыр. Жалпы ауданға біз мал басына шаққанда осы қиыншылық жағдайдан шығу мақсатында 142 мың тонна шөп керек. Қазір ол шөптің біздің ауданда 70% өзіміздің ішкі мүмкіндігімізді дайындаймыз, жоспарлап отырмыз. Енді жемге келетін болсақ, ауданға қажетті жемнің 48 мың тонна жемнің 16% ауданда өзіміз дайындай аламыз, мүмкіндік бар. Қалған жемді Қостанай облысымен өзіміздің жергілікті кәсіпкермен қазір келісім сөзге келіп отырмыз. Қазір алғашқы уақытта 1,5 тонды жемді тонна ауданға жеткізуді жоспарлап отыр. Таяу күндерде жем болып келу керек. Біз тұрған егіс алқабында аудан әкімінің бастамасымен әр ауылдан келген еріктер арасында шөбұрудан сайыс ұйымдастырылды. Мұндағы мақсат жастарды егіске жұмылдыра отырып, қысқы мал азығын дайындау. Айта кету керек, бұл орылған шөптер ең біріншіден әлеуметтік жағдай төмен отбасыларға тегін үлестірілетін болады. Бізде микрофонымызда Орақ Қайырбаста қайырымдылық шарасына өз үлесімізді қосайық. Бұл жігіттердің басты мақсаты жарысқа қатысып жүлде алу емес. Елбасына күн туған осындай қиын кезеңде жұмылып жұдырық болып, қолдан келгенше көмек көрсету. Мәселен, Сайлаубай Жолдыбек аудан орталығынан 40 шақырымдағы Бозгүл ауылынан келіп, игі іске белсене атсалысты. Себебі дәл қазіргідей қысылтаяң шақта бір бау шөптің өзі үлкен көмек. Осындай іс-шараға біз ерікті жас өз үлесімізді қосудамыз. Қазір одан кейін тағы да осындай қайырымдылық шаралары болады, және де осы қайырымдылық шараларға өз ерікті жастар барлығымыз жұмылып дәл осындай жұмыстар жүргіземіз бұдан кейін де. Осы тұрғанда бір сағат болды, 25 бау орын. Қиын емес, қазіргі мына өнеге өз ерікті болғандықтан кішігірім халыққа көмектесу ол өзіміздің кішкене болса да парызымыз деп есептейміз. Сонымен қамалалар 40 жігіт небәрі 2 сағаттың ішінде 1553 бау пішен орып, жасыл шөпті қоғадай жапырды. Орақшылардың арасында алымдысы да, шалымдысы да бар. Енді жарыс жеңімпаздарына тоқталсақ. Қазалы қаласынан қатысқан Нұрауан Әленов 74 бау құлатып, 3-ші орын алса, Түктібаев ауылынан келген Әли Еркеулан 75 баумен 2-ші орынға ие болды. Алдан Төс Батыр ауылының тұрғыны Ақтілек Бекболат 2 сағатта 93 бау пішен орып, қарсыластарынан қара үзді. Орынға бола келген жоқ біз енді. Осы халықтың игілігі үшін осы жерді шөпті орып отырып, айтып халыққа көмектесу үшін. Мен 4-ші класымнан бастап орып келдім. Иә, 40-ның үстінде бала қатысты, сол жүлделі 1-ші орын маған бұйырды. Ұйымдастырып отқан адамдарға рахметімді айтамын. Алдағы уақытта осындай қол орақпен іске шақырамын. Еңбектенейік бәріміз. Талпынайық. Үздік орақшылармен қатар белсенді әрі епті жігіттерді анықталып, барлық сыйлықтармен марапатталды. Айта кету керек, қуаңшылыққа байланысты шөбіру жұмыстары өзге ауылдарда да ұйымдастырылмақ. Сондай-ақ көршілес Жалағаш және Сырдария аудандарындағы шаруашылық иелерімен меморандум жасалып, 13 мың тонна шөп жеткізілетін болды. Әкімжан Жолтаев, Бауыржан Қожамұратов, Төреған Қожахметов, Қызылорда, телеарнасы, Қазалы ауданынан.